Теректі ауданында педагогтардың кәсіби шеберлігін арттыру мақсатында семинар-тренинг ұйымдастырылды. Шараға мектепке дейінгі ұйым басшылары, әдіскерлері мен бастауыш сынып мұғалімдері қатысты. Өңірде педагогтардың кәсіби шеберлігін жетілдіруге арналған семинарлар ұйымдастыру дәстүрге айналған. Мұндағы мақсат мектепке дейінгі тәрбие беру ұйымдарының әдіскерлері мен бастауыш сынып мұғалімдеріне тың әдіс тәсілдерді үйрету. Басқосуда оқыту жүйесіндегі жаңашылдық бала психологиясы сынды тақырыптар қамтылды. Өте жүйелі ұйымдастырылған бағдарлама барысында біздер облыстық білім басқармасы психолог мамандармен сұхбаттасып көптеген мағлұматтар алдық. Педагогтардың шығармашылық шеберлігін арттыруда берері мол. Жиында педагогтар оқу үдерісіне енгізуге болатын озық технологиялар, жаңашыл әдіс тәсілдермен бөлісті, шеберлік сағатын өткізді. Балалардың шығармашылық қабілетін дамыту жолдарын айтып, өзара тәжірибе алмасты. Дәрістер бәрі ұтымды, күнделікті өздерінің оқу қызметтеріне, шығармашылық табыстарына демеу болатындай көптеген жақсы жаңалықтарға толы болды. Семинарға қатысушылар кейін эстафеталық ойындарға қатысып, мектеп мұражайымен танысты. Гүлден Аюпова, Алтынбек Тыншқалиев, Алтынбек Абделов, Ақжайық арнасы.